Мен 7-чи Б сынып окуучу Жумакан Пенза. Осы өлең шумактарымда Абай Кунанбайұлын 175 жылдык мерейтойына арнаймын. Жар кетпес, қара көңілім не қылса да, аспанда ай менен күн шағылса да, дүниеде сірә сенен маған жар жоқ, саған жар менен артық табылса да, сорласы сарғайса да, сағынса да, жартайып, жақсы сөзден жаңылса да, шыдайды риза болып жар ісіне, қорлық пен мазағына табынса да. Сор болып түсі суық қаптайды аспан, көз болып дымқыл тұман жерді басқан, білмеймін тойғаныма тоңғаныма, жол қойна биік ашқантай жарысқан. Жасы шөп, бәйшеше жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес жүгірмес бала шулай, қайыршы шал кемпірдей түсі етіп, жапырағынан айрылған ағаш қорай. Біреу малыма сапсыйды салып ен, салбыраңқы тартыпты жыртық кием, енесіне ертіп шуды жібін, жас қатында жыртылған жама дейін. Мен осы челленджді Қожабекова Адемаға жолдаймын. Мен 7-ші Б сынып оқушысы Қожабекова Адема, Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған челлендж Жұмабек Сұлтаннан қабыл алдым. Осыған орай Абай Құнанбайұлын заман ақыр жастары өлең жолдарын айтсам деймін. Заман ақыр жастары қосылмас ешбір бастары, біріне бірі қастыққа қойына тыққан тастары, саудасы армен иманы қайрат жоқ бойын тыйғалы, еңбекпен етті ауыртпай құр түрменнен жиғаны, өнімсіз іске шепшебер, майданға түспен есінер, сиырша тойса мас бол, өреге келіп сүйкенер, күлмеңдеп келер көздері, қалжыңбас келер өздері, кекектеп секек етем деп шошқа туар сөздері. Оқиға түстің тауырында өз мінімді қолғалдым, мінезіме көз салдым, тексеруге ойландым. Сұлу аттың көркі жат, адам аттың көркі бар, дәулет қыз бала бар, бол болатын бала бар. Бүйтіп бір бала естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде, я көргенде ғибратлану керек. Көңілдені түсініп, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішінен бірнеше уақыт қайтарып, ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Бұл төрт нәрсе күллі ақылмен тоздыратұғын нәрселер. Ақ киімді, денелі ақса қалды, соқыр мұққау танымас, тірі жанды, үсті басы аққыры, түсі суық, басқан жері сықырлат келіп қалды, дем алысы үскірік аяз мен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды, ұшпадай бүркін киген ұшыр айтып, аяз менен қызарып ажарланды. Бұлттай қасы жауып екі көзін, басын сілкісе қар жауып мазақдалды. Борандай бұрқ сұрп етіп долдан қанды, алты қанат ақорда үш айқалды. Әуес көріп жүгірген жас балалар, беті қолы домығып үсік шалды. Шиден мен тон қабатта киген малшы, бет қарауға шыдамай теріс айналды.